Армысыздар, құрметті студенттерім, құрметті оқушыларым, амансыздар ма? Дауысқа арналған жаттығуларды жасап, дикцияға арналған жаттығулардың барлығында жасап, өздеріңіздің армандаған дауыстарыңызға уже қадам жасап жетіп жатырсыздар деген сенімдемін. Я бәлкім қиналдыңыздар, я бәлкім ол жаттығулар сіздердің жандарыңызды қинады. Сіз осы уақытқа дейін дауысқа арналған жаттығулар жасап көрген жоқсыз, енді ғана жасап шығып едіңіз, уже өзгеріске түстіңіз. Ал бүгінгі сабақта мен сіздердің камераның алдындағы уверенностьпен кез келген сөзді нақты камераның алдында қалай айту керек? Нақтырақ айтқанда, адам образды камераның алдында қалай ұстау керек? Немесе жұрт алдында, яғни сахнаның алдында қалай ұстау керек? Соған қатысты нақтырақ айтқанда техникалармен бөлісетін боламын. Бұл енді бәлкім сабақ барысында мен әдебиетке қатысты дүниелер айтатын шығармын. Но бұл сіздің санаңыздағы белгілі бір қатып қалған рамкаларды бұзуға көмектеседі. Яғни сіз өзіміздің енді бірінші балалық шағымызға қарай оралайықшы. Біз бала кезде қандай едік? Ештеңеден қорықпайтын. Мамамызбен магазинге барсақ, біз оны мороженое алып бер дейтіндей деңгейге дейін жеткізіп, және де қолымызға бір мороженойды ұстап шығатынбыз. Ол жердегі сөздің құдіреттілігі, және де сіз сөзді максималды деңгейде дұрыс айтқаныңыздың нәтижесінде мамаңыз сізге алып берді. Яғни адамды сөз арқылы сындыру. Бұл қалай? Өсе келе сіз өзіңіздің айналаңыздағы адамдарға қарап жүріп, жаймен өзгере бастадыңыз. Мүмкін үнді фильмдерін көрдіңіз, мүмкін Карстың фильмдерін көрдіңіз, мүмкін сіз F4 фильмі, сериалы. Оны да көріп, ол сериалдың ішіндегі актерларға да еліктеген боларсыз. Одан өсе келе, бәлкім отандық фильм Жау жүректің баладағы батырларға да еліктеген боларсыз. Немесе мектептегі өзіміздің достарымызға, мүмкін братандарға, мүмкін аға әпкелеріңізге, мүмкін мектептегі мұғалімге, одан өсе келе университеттегі адамдарға, группаластарға, басқа группадағы адамдарға, одан өсе келе кәсіптегі, яғни бизнесмендерге ұқсағыңыз келді, Марғұлан ағамызды көрдіңізде, Марғұлан аға сияқты сөйлегіңіз келді, Қуаныш Шонбайды көрдіңізде, Қуаныш Шонбай секілді сөйлегіңіз келді. Мүмкін басқа да бизнес тренерлер секілді сөйлегіңіз келіп, өзіңізді өзгертуге тырыстыңыз. Бірақ нәтижесінде сіз өзіңіздің образыңызды жоғалтып алдыңыз. Қазір сіздегі бары тек қана копия. Жай ғана жасандылықпен жүрсіз. Қолыңызға белгілі бір мәтінді беретін болсақ, ол мәтінді сіз қалай оқисыз? Жасанды, ешқандай шынайы образ жоқ. Нәтижесінде видеоға түскен кезде қош болмаған ұнамайды деп шығасыз. Ал осы бір жасандылықтың барлығында жоқ қылатын, бірінші біз әдебиетке үңіліп, нақтырақ айтқанда балаларға арналған тақпақтарға үңіліп, оларды бірінші түсініп алып, одан кейін мүмкін біз мектепте бір кездері Ахмет Байтұрсыновтың 40 мысалын оқыған болсақ, оған да үңілуімізге міндетті болады. Неге? Өйткені 40 мысалдың ішінде әртүрлі персонаждарға өзіңізді сынап, сол бір персонаждардың нақтырақ айтқанда образдарға кіріп көресіз. Нәтижесінде мен Әлішер иттің образында қандай болам? Көз алдыма елестетемін де, сол бір иттің образында өзімді сынап көрем. Немесе Әлішер бұзаудың образында қандай болады? Менің атым Қожа фильмінде Қожа кішкентай ғана ақ бұзауды алып барады да, жаңағындай жанардың есігінің алдына жібереді. Сол бір бұзаудың образында сіз өзіңізді қалай елестетесіз? Яғни біз әртүрлі образдарды ойлау арқылы нәтижесінде өзіңізді табасыз. Мен ананың орнына қойып берсем қалай болады? Мен ананың орнына өзімді қойып берсем қалай болады? Мен өзімді мына заттың орнына қойып көрсем қалай болады? Елестетесіз, нәтижесінде сіз өзіңіздегі эмоцияны шығарасыз. Енді нақтырақ айтқанда техникаларға қарай көшейік. Адам бойында 5 сезім мүшесі бар. Біріншісі бәлкім иіскеу, көру, дәм сезу, есту және де сипап сезу. Біздің осы бір сезім мүшелеріміз егер де дұрыс жұмыс жасайтын болса, онда сіздің образыңыз жасанды шықпайды, идеалды деңгейде шығады. Дәм сезе аласыз, Аллаға шүкір.
ести аласыз атылған оқтың даусын, жүрген көліктің даусын, құлаған кірпіштің даусын, немесе фотоаппараттың сырт еткен дауысын да сіз ести аласыз. Тіпті менің де қазіргі айтып жатқан ақпараттардың барлығын да естіп жатырсыз. Көресіз, естисіз, дәм сезесіз, иіс сезесіз, және де сипап сезесіз. Яғни бір кісі келіп сіздің иығыңыздан сойтын болса, сіз бірден бүйтіп қарайсыз. Неге? Өйткені сіз уже сипалған нәрсенің барлығын да сезіп тұрсыз. Демек, барлық біздің қабілеттеріміз жұмыс жасайды деген сөз. Енді осының барлығында біз қалай іске асырамыз? Бірінші, жансыз затқа жан бітіріп көрейікші. Өзіңізді. Мүмкін бір мектептегі немесе белгілі бір кәсіпорында жұмыс жасайсыз. Кәсіпорындағы белгілі бір вешалканың орнына қойып көріңіз өзіңізді. Жай ғана орындағы тұрған темір вешалка, жан-жағында бүйтіп тұрып, темірлер шығып тұрады, киім ілетін. Сіз сол бір вешалкасыз. Әр түрлі адамдар сізге келіп тұрып киімдерін іліп жатырсыз. Таңнан кешке дейін жұмыс жасайсыз, сол жерде тұрасыз. Бір адам келді, ол кісі курткасында ерекше иіс бар, кәдімгідей анау иістен сіз рахаттанатындай иіс. Және де ол куртка жеңіл. Тұрсыз, бір кезде ол кісі келді, сізге киімін ілді. Сізде жайлылық сезім пайда болды. Ой, рахатым-ай. Көзім ашылып қалды. Мына киімменді кешке дейін тұрса ғой деген ішіңізде арман тұрады. Бір кезде ол кісі киімін алып та кетіп қалды. Сізде уже алаңдаушылық пайда болды да, мынау кетіп қалды ғой. Енді мына кісі қайттан келсе екен. Іште ана кісінің аңсау пайда болады. Жай ғана сіз вешалкасыз, просто сіз оған жан бітіріп жатырсыз. Келесі кісі келді, ол кісі киімін іліп кетті. Бірақ ол киімнің ішінен масқара сасық иіс шығады. Кәдімгі жеркеніп кететіндей. Ол кісінің киімі сіздің үстіңізде, нақтырақ айтқанда вешалкада, яғни вешалканың үстінде примерно бір 2-3 сағаттай тұрады. Сіз әрең тыныс алып тұрсыз да, яғни ол жерде сіздің шынымен де эмоцияңыз шығып жатыр. Неге? Өйткені сіз сасық иісті иіскеп тұрсыз. Жай ғана бұл жердегі эмоцияны шығару. Басқа мақсат жоқ. Ойлай алдыңыз ба? Енді өз фантазияңызбен басқа да образдарға кіріп көріңіз. Егер де белгілі бір вешалканың образына, немесе столдың образына, немесе белгілі бір микрофонның образына, тіпті телефонның образына сізге түсу қиын болып жатса, онда жанды затқа жан бітіріңіз. Мүмкін алқаштың образына кіріп көріңіз. Көшеден көрдіңіз, немесе үйден де көріп қаласыз, қандай жағдайда жүреді? Состояниесіне түсіп көріңіз. Әдетте бутылканы қалай ұстайды, арыл-беріл жүргеннің барлығын елестетіп көріңіз. Бұл жерден уже сіз өзіңіздің эмоционалды деңгейіңіздің, нақтырақ айтқанда, эмоционалды деңгейіңіздің бар екендігін түсінесіз. Иіс сезу мүшеңіздің соншалықты дамығандығын түсінесіз. Және де соны көрсете алатын деңгейге жетесіз. Бәлкім. Бұл енді ешқандай да сөзсіз іс-әрекеттермен жасалатын жұмыстар. Ал енді сөзбен жұмыс жасаған кезде, біріншіден айтам, өзіңіз балаларға арналған тақпақтарды Google-дан іздеңіз, жануарларға қатысты именно. Жануарлар деп жазыңыз Google-ға. Прям Google-ға жануарлар тақпақ деп жазып қойсаңыз жеткілікті. Алдыңыздан Жарар.kz-тан өте көптеген тақпақтар шығады. Соның кез келген біреусін ұстап алыңыз да, дауыстап оқыңыз. Және де бірінші, менде әдетте 3 жүйемен таныстырамын. Бірінші, оқиғаны зерттеуіміз керекпіз. Екіншіден, оқиғаға интонация қоямыз. Үшіншіден, оның арасындағы паузалар деп. Мысалға, көз алдыларыңызға қазір балаларға арналған тақпақтар шығады. Осыны мен өзімнің шамам келгенше оқып беруге тырысамын. Мысалға, тентек болмақпыз ау, еріншек болмақпыз ау, кең далада сенімен жарысып мен жүгірем. Бұл жерде жай ғана тақпақ, болды, басқа түк жоқ. Бірақ тақпақтың ішінде образ бар, персонаждар бар, оқиға бар. Қандай? Мен кішкентай баламын, жай ғана сырттағы бұзаумен ойнап жүрмін. Бірақ бұзау кішкене жалқау, мен оған ұрсайын десем, ол маған ренжіп қалатын сияқты. Демек, бала қандай? Сәлде болса ақылды, ренжітіп алмайтындай деңгейде айта алатындай бала. Яғни, тентек болмақпыз ау, ренжіп қалмас үшін. Еріншек болмақпыз ау, уже мен мәтінді зерттеп тастадым. Көз алдыларыңызда отырып ақ. Яғни, тентек болмақпыз ау, не болма дейді, тентек болмақпыз ау.
еріншек болмақ бұзау. Кең далада сенімен жарысып мен жүгірем. Мысалға. Тағы да сөздеріне мән беретін болсақ, кең далада сенімен жарысып мен жүгірем. Өзі үш әріптен тұратын кең деген сөздің өзін мен қаншалықты созып айттым. Егер де мен оны тарылтып айтатын болсам, яғни кең далада сенімен жарысып мен жүгірем деп айтатын болсам, ол кішкентай ғана аядай ғана бөлме болып қалатын еді. Ал мен оны кең далада деп айтатын болсам, бәлкім ол 10 гектар жер немесе 1 гектар жер. Кең да кәдімгі действительно. Немесе дәу терек деген секілді. Құшағым сыймай қалатыны терек көз алдымызға елестейді. А егер де мен оны кең далада немесе дәу терек деп айтатын болсам, құшағымызға кіріп кететін терек болып қалатын еді. Сондықтан да біз сөздерді зерттейміз, және де сөз арасындағы жаңа мен интонацияны қойдым. Қалай? Образға байланысты, оқиғаға байланысты. Бұзаумен ойнап жүрмін, және де оны мен бұзауға қаратып айтып жатырмын. Уже ол жердегі интонация түсінікті. Ренжітіп қоймауым керекпін, және де бұзауды ойынға алып баруым керекпін, яғни тентек болмақ бұзау, еріншек болмақ бұзау, кең далада сенімен жарысып мен жүгірем. Не істеймін? Жүгірем. Яғни сіз жүгіретіндей деңгейде, сіз жүгірем деген сөздің өзін жай айтатын болсаңыз, ол дұрыс шықпай қалады. Ал егер де сіз оны жүгірем деп тұрып айтатын болсаңыз, действительно бұзаудың жүгіргісі келіп кетеді. Біздегі мақсат бұзауды жүгірту болатын. Ал егер де сіз бұл тақпақты былай оқысаңыз, тентек болмақ бұзау, еріншек болмақ бұзау, кең далада сенімен жарысып мен жүгірем десеңіз, бұзау орнынан қозғалмайды. Әуел бастағы мақсатымыз бұзауды орнынан қозғалту, тақпақты дұрыс оқу. Мен өзімнің мақсатымды орындадым деген сенімдемін. Ал сөз арасындағы паузаны қалай қоямыз? Енді соған мән берейік. Тентек болмақ бұзау, еріншек болмақ бұзау, кең далада сенімен жарысып мен жүгірем. Бірінші жолда соңғы жағында тоқтадым, екінші жолдың соңғы жағында тоқтадым, үшінші, төртінші жолды сразу айтып кеттім. Неге? Өйткені үшінші жолдан кейін үтір жоқ, тіпті нүкте де жоқ. Яғни ол екі сөйлем, нақтырақ айтқанда екі жол, ол бір сөйлем болып саналады. Ол жылдам айтылып кетеді. Үтірді және де нүктені көрдіңіз ба? Ол жерде тоқтауға міндетсіз. Бұл қазақ тіліндегі заңдылықтар. Енді әрмен қарай көшейік. Бізде әрмен қарай белгілі бір мысалды сіздерге разбор жасап берейін. Көз алдыларыңызда, мысалға, белгілі бір мен әдетте оқушыларыма көп разбор жасап беретін мына бір сабақ бар. Бұл «Бұқа мен бұзау» деген шығарма. Оспанхан Әубәкіров деген сатирик жазушының шығармасы. Бас аяғында, мына жерде мәтін шығып тұр. Секцияның бастығы, спорт мастері, республиканың чемпионы, ұрып жыққан 10 түйені Бұқа Зеңгібабаев жас палуан бұзаумен тұңғыш рет белдеседі. Сорлы бұзау өлмеседі, шарт-шұрт ұстаса кетті. Байғұс бұзау құспаса нетті. Бұзау сераға сықырлап, бірден мүйізге жармасты. Өй албасты, ұстама дейін мүйізден. Бүктей салатын мен саған не киізбем? Деп бұға кеп кергіп ет. Ой, бұзау кеп тұрып бергіледі. Анда барып бір соқты. Мұнда келіп бір соқты. Бұзау басым өктем келді. Бұқаның бұты көктен келді. Апырай, мұндайды кім көрген? Ой, ал сонда бұқаға мұнша атақты кім берген? Шамаңыз жетсе, осы шығарманы өзіңіз зерттеуге тырысыңыз. Енді мен бұның ішіндегі бар нелерді аттарын айтып өтейін. Бірінші сөз. Секцияның бастығы, спорт мастері, республиканың чемпионы, ұрып жыққан 10 түйені Бұқа Зеңгібабаев жас палуан бұзаумен тұңғыш рет белдеседі деген сөзді жүргізуші айтады. Нақтырақ айтқанда, UFC-ді көретін болсаңыз, ол жерде бірінші біз жүргізушіні көреміз. Қап-қара смокинг киген, мойнында бабочкасы бар, идеально сахнаның алдына тұрады, жарып тұрып айтып тастайтын жүргізушіні көреміз. Соның сөзі біріншісі. Екіншіден, екі бір ешкі бар, көрермендердің қатарында отырған. Олар тек қана жаңағындай рингтағы төбелесіп жатқан, жаңағындай Бұқа мен бұзауға сын айтып жатқан екі өсекші деп айтсам да болады. Екі өсекші ешкінің образы. Яғни сорлы бұзау өлмесе, және де байғұс бұзау құспаса нетті деген сөздер, ол тек қана жаңағындай екі ешкінің сөзі. Ешкіге өзіңіз образ құрастырасыз, жүргізушіге өзіңіз образ құрастырасыз. Одан кейін бізде кезек комментатор. Телеарнадан күнделікті біздің бір естіп жүргеніміз, өткенде ғана футболдан шықты ғой, тоңдырып тастаған өткен күнім деп Криштиану Роналдуды
футболдан шығарып салған кезде Әлімжан Асқар есімді диктор, комментатор азаматымыз бір жарған болатын. Тіпті қызық таймсқа да шықты. Оны білесіздер. Комментатор ретінде өзіңіз образ қалыптастырасыз. Арасындағы шартташып ұстаса кетті деген сөзден бастап әрі қарай байқұс бұзау құспаса неті ешкінің сөзі, бұзау сираға сықырлап бірден мүйізге жармасты. Кімдікі? Бұзау сираға сықырлап бірден мүйізге жармасты. Бұл сөз тоже комментатордікі. Одан әрі қарай ей албасты ұстама дейін мүйізден. Бұл бұқаның сөзі, яғни ей албасты ұстама дейін мүйізден, бүктей салат мен саған киізбем. Бұл бұқаның сөзі. Енді бұқаны байқасаңыздар, бұзау оның мүйізінен ұстап алған, ал бұқаның мүйізінен ұстайтын болса қалай болады? Оның басы төмен қарап қалады, тамағы қырылдайды. Тамағы қырылдаған кезде ол жынданып айтады да, кәдімгідей өзіңіздің жыныңызды шығарыңыз. Әдетте үйдегілерді мысалға ұрыс естіген кезде қалай ұрыс естиміз? Жаман кәдімгідей ұрыс жүреді ғой. Вот тура сол секілді ұрысуды шығарыңыз. Ей албасты мысалға да. Ұстама деймін үйізден. Бүктей салат мен саған еміне киізбем. Яғни ұрысыңыз кәдімгідей максималды деңгейде. Өзіңіздің ішіңіздегі жанып тұрған образыңызды шығарып тастаңыз просто. Бұқаның образымен. Одан әрі қарай тағы да комментатор. Өмір бойы бұқаның рингта тұрып жеңілгенін қалаған комментатордың арманы орындалды. Бұл жерде комментатор тұрады да, деп бұқа кеп кергімет, ой бұзау кеп тұрып тергілет. Яғни қуаныштан айтып жатыр, яғни деп бұқа кеп кергімет, ой бұзау кеп тұрып тергілет. Анда апарып бір соқты, мұнда келіп бір соқты. Бұзау басым өктен келді, бұқаның бұты көктен келді. Апырай, мұндайды кім көрген? Ей, ал сонда бұқаға мұң жатақты кім берген? Деп комментатор жалпы осы бір мысалда аяқтайды. Тапсырма. Google-ға кіріңіз да, балаларға арналған тақпақтарды іздеп, өзіңіз бір тақпақты алып, разбор жасап шығыңыз да, және де соның дұрыс айтылу жолын бүге-шүгесіне дейін зерттеңіз. Қажет болып жатса, маған телеграмнан аудио форматта жіберетін болсаңыз, тыңдаймын. Нақтырақ айтқанда менеджерге. Одан кейін мысалда дәл солай. Осы мысалда мен сізге шамам келгенше, нақтырақ айтқанда енді басынан аяғына дейін түгелдей зерттеп ашып бере салатын болсам, мен өзімді ұстаз ретінде көре алмай қаламын. Ал егер де ұстаз, ол қандай болу керек? Көрсетпейді. Сен өзің шығар дейді. Тыңдап тұрады. Сіз шығарасыз, нәтижесінде тыңдаймын, қатемен жұмыс жасайсыз. Бірақ мен сізге сол бір 100%-дің 50%-ын көрсетіп қойдым. Сізге жеңіл болу үшін. Қолыңыздан келсе шығарып, маған телеграмнан жазыңыз. Бұл біздегі харизманы шығарады, және де эмоцияны шығарады. Ал бастысы біздің сахналық образымыз, камераның алдындағы образымызды шығаруға көмектесетін 5 сезім мүшесімен жаңа атап өтіп көрсеткен. Нақтырақ айтқанда мен сізге жансыз затқа жан бітіру деп айттым ба? Вот соны шығаруға тырысыңыз. Бұл біздегі ішіміздегі белгілі бір оянбай жатқан, рамканың ішіндегі жатқан жанартауларымызды жоғары қарай көтеріп береді. Эмоцияны басқару, харизманы шығару, қазақша осылай жүреді. Орысшасында білмедім. Бүгінге сабақ осы. Сау саламатта болыңыздар. Амандықта, саулықта көріскенше, сіздермен бірге мен Әлішер Теменов.